16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ықылас – ниеттің кіршіксіз таза шынайы болуы. Ол көңіл пәктігін, жүрек тазалығын білдіреді. Ықылас – құлшылықта Аллаға ортақ қоспай, ешқандай ішкі есепсіз Алла разылығын ғана көздеп, жауапкершілігі мен міндеттерін тек жаратушының бұйырғандығы үшін ғана орындау. Шынайылық – пенденің ең маңызды қасиеттерінің бірі. Мұнда біз ықылас әдептері жөнінде сөз етпекпіз. Мұсылманшылықта, ғибадат құлшылықта, барлық мұсылманның істеп жатқан жұмыстарында шынайылық болу керек. Себебі Аллах Тағала Құран-ы Кәрімде айтады: "Астағфирулла". Олар бұйырылмайды, тек бұйырылған болса да дінде шынайы болуға, ихласты болуға бұйырылды дейді да. Тура жолда болуға, намаз оқуға, зекет беруге, міне таза дінде. Енді қандай намаз оқыса да Алла адам оқыған кезде біреу көрсін, біреу айтсын, мына намаз қандай екен деп ойласын деп оқымау керек екен. Ораза ұстаған кезде де мына ораза ұстап жатыр екен деп айтсын, немесе ауызашаларға барған кезде ұят болып қалады, Рамазан айында жұрттың бәрі мешітке барады, мен де баруым керек деп келу керек емес екен. Алладан шынымен ықылас қылып, Аллаға шынымен сеніп, сауапты үміт етіп, осы ұстаған оразамның сауабын Алла береді. Алла көріп тұр, Алла біліп тұр. Ұстамаса немесе оқымаса күнә болады, ұстаса оразаны сауап болады деген мақсатта ұстау керек екен. Ықылас, яғни адамның амал жасаған уақытында да өте маңызға ие. Себебі ықыласы жасалған кез келген амал адамды жетістікке жеткізбейді. Яғни адамның өзіне де, адамның өзінің ішкі дүниесіне де сол амалдан қандай да бір ләззат, қандай да бір рахат сезім ала алмайды. Сол себепті де Аллах субханаху тағала Байна сүресінде айтады: яғни біз оларды осы шынайы ақиқат дінді қабылдап, Алла Тағалаға жаңағындай ықыласпен құлшылық қылуды бұйырдық дейді. Сол себепті де осы аяттан байқайтын болсақ, Алла Тағала біздерден талап етіп жатқаны жай ғана құлшылық қылу емес, сол құлшылықты ықыласпен жасау. Яғни жалқаулықпен емес, сол сияқты жаңағындай бір дәрменсіздіктен емес, жай ғана құтыла салудан емес, кәдімгі адам баласы шынымен сол істі жақсы көріп, сүйіп, жан тәнімен соған беріліп, құлшынып жасау керектігін баса назар аудартып отыр. Ықылас жүректің ісі. Жаратушы иеміз қасиетті Құранның көптеген аятында құлшылықты бір ғана Алланың разылығы үшін жасауды әмір етті. Ықылас жүректің ісі. Алла Тағала адамның жүрегіне қарап амалына сауап жазады. Пайғамбарымыз айтқандай: Алла сыртқы кескін келбеттеріңе, дене пішімдеріңе қарамайды, жүректеріңдегіге, яғни ондағы ықыласқа қарайды деп айтылады хадистерде. Яғни ықылас жүректерге Алла тарапынан берілген сый. Ол аз құлшылықты молайтып, берекетін арттырады, шектеулі әрекетті шексіз сауапқа айналдырады. Аллах субханаху тағала осы қасиетті Құран-ы Кәрімде адам баласына шынайы жолды табуға, жәннаттық жолға асығуға, яғни сол жолдарды табуға Алла тағала көптеген нұсқаулар беріп қойған. Оның ішінде ең басты әрбір мұсылман назарда ұстайтын бір сипаттардың бірі ол, яғни әрбір істеген құлшылығын шынайы ықыласпен орындау. Яғни шынайы ықыласпен ол құлшылығы ма, намазы, оразасы, зекеті болсын, барлығында шынайы ықыласпен, яғни жақсы ниетпен орындау қажет. Яғни шынайы ықыласты біз қалай түсіне аламыз? Шынайы ықыласты біз негізінде тақуалықпен де ұштастыруымызға болады. Алла тағала Құран-ы Кәрімде айтады: «Ей иман еткендер, тақуа құл болыңдар, яғни тақуалық жолды ұстаныңдар, тақуа болуға асығыңдар» деп Алла тағала пайғамбарға және де оның үмметіне, яғни бізге әмір етеді. Ықылас жүрек амалдарынан саналады. Ол тек Аллаға ғана аян. Ықыласқа байланысты Хазірет Әли: «Амалдың аздығын немесе қабыл болуын ойлау шарт. Өйткені пайғамбарымыз, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, Муаз ибн Жабал есімді сахабасына: аз амал етсең де сол амалыңа ықыласты болуың саған жеткілікті» деп өсиет еткені белгілі.
Басқа бір хадисте, амалдарыңа әрқашан ықыласты болыңдар, өйткені Алла Тағала амалдарыңның тек шынайысын ғана қабылдайды деп, ықыласқа ерекше мән берілген. Ертең қиямет күні болған кезде Алла Тағала үш адамды алып келеді де тозаққа тастауға бұйырады дейді. Біріншісі ғалым дейді. Апарыңдар тозаққа тастаңдар дейді. Екіншісі сахи бай дейді. Адамдарға жақсылық жасаған тозаққа тастаңдар дейді. Үшіншісі Алла жолында күрескен мужахидті апарып тозаққа тастаңдар дейді. Сонда олар уәж айтады екен ғой, е Алла, мен бүкіл өмірімді сенің ғылымыңа жұмсадым, мен кітап жаздым, мен шәкірт оқыттым, мен уағыз насихаттарымды айттым, мен десе, е сен соның барлығын істедің, бірақ сенің жүрегіңде ықылас болған жоқ. Сен істедің соны, адамдар ой мына кереметі ғалым екен деп айтсын деп, ой мына керемет кітаптар жазып тастады екен деп адамдар айтсын, адамдар білсін, адамдар көрсін деп істедің соның барлығын. Сен сол нәрсенің барлығын алдың. Дүниеде жүрген кезде адамдар айтты сен. Үлкен ғалым екен, жақсы уағыз айтады екен деді. Сен сыйлығың барлығын сол дүниеде алып қойдың, бірақ сен осының арқасында сауап бар. Алланың алдында ертең осының сыйлығын Алладан аламын, Алланың ризалығы тұр мынаның артында деп шынайы болған жоқсың сен. Сол үшін сен тозаққа лайықсың деп тозаққа тастайды дейді. Одан кейін де басқа бір ғұлама айтады. Бұл дүниеде бір ерекше нәрсе, жаңағы адам баласы кез келген бір істі істерден алдын ықылас танытады. Сол ықыластың танытқан кезде сол істің, сол іске жаңағындай риашылдықтың, сол сияқты көз бояушылықтың араласпау үшін барынша күш жігер жұмсап, соны жүрегін содан тазартуға тырысады. Бірақ дегенмен қалай сол нәрсені жүрегінен ада қылады, кейін естиді. Сол жаңағы риашылдық басқа бір түсте, басқа бір бейнеде адамның жүрегіне кіре бастайды деген. Сол себепті бұдан байқайтынымыз, яғни адамның бір белгілі бір істі ықыласпен істеуі өте бір қиын іс. Сол себепті осы қиын іске де Алла Тағаланың берер сыйы да өте ұлы. Осыны біз естен шығармауымыз керек. Барлық пенде өзінің бұл дүниеде жасаған кез келген амалын барынша осы дініміздің таразымен таразылайтын болса, яғни амалдың қабыл болу үшін жаңағы айтқанымыздай ең бірінші шарт ықылас болу керек. Екінші шарты ол амалдың Алла Тағаланың Құран кәрімі, яғни Алла Тағаланың кәләмі Құран кәрімге сай, пайғамбарымыздың сүннетіне сай болу керек. Сол кезде ғана осы амал Алланың алдында разылыққа жеткізетін, Алланың сүйіспеншілігіне, ықыласына жеткізетін амал деп біз түсіне аламыз. Риашылдық ықыласты бұзады. Асыл дінімізде ықылас мәселесіне ерекше мән берілген, ал оған қарсы ұғым рия. Өзгелер көрсекен, білсекен, айтсекен деген ниетпен жасалған амал рия деп аталады. Ол арабтың руия түбірінен алынған шариғи термин. Рияшылдық күнәлі істердің қатарынан саналады. Алланың разылығын емес, дүниелік мақсат үшін адамдардың пікірін мұрат ету мұсылман адамға лайық емес. Қазір уақытта қарайтын болсақ, адамдар өзінің кез келген отырғанында, тамақ ішкенінде, жұмыс бабында, басқасында, тіпті құлшылық мәселелерінде, жаңа шалып жатқан құрбандығында не істейді? Интернет желісіне салып, жаңа Instagram дейді, Facebook дейді, әртүрлі жаңағындай жүйелерге кіргізіп, сонымен бөлісіп жатады. Асылында ойланып қарайтын болсақ, бұл істі істеп жатқан кезде біз үшін, ертең ақыретіміз үшін қандай да бір қауіптің бар екендігін байқауға болады. Неге? Жаңағы пайғамбарымыз айтқан сияқты, осы амалдарға біреудің жаңағындай байқасын, біреу көрсін, немесе бір мақтаншақтық, немесе тәкаппарлық, немесе жаңағы риашылдық деген сияқты осындай бір жүректің аурулары осы амалдарға араласып кету қаупі бар. Сол себепті де осыған біз не баса назар аударуымыз керек қазір уақытта. Кез келген амалды жасаған кезде жаңағындай жариялаудан, соны мақтанудан, соны көрсетуден тартынғанымыз абзалырақ болады. Енді бағана хадиске қайтатын болсақ, үшінші адам дейді, Алла жолында күрескен адам дейді. Жанын сол жерде пида етіп кетті мысалы, елді қорғаймын деп, жерін қорғаймын, отанын қорғаймын деп өмірден өтіп кетті мысалы да. Ертең қиямет болған кезде сол тозаққа кетіп жатқан кезде айтады екен ғой, Алла, мен өзімнің жанымды құрбан етіп жібердім ғой мен. Сен деп десе, жоқ, сен адамдар батыр екен. Мынау еш нәрседен қорықпайды екен деп айтсын деп сол істедің. Егер де шын менің ризалығым үшін істегеніңде сол сауапқа ие болатын едің. Бірақ сен адамдардың сол сөздерін алдың,
адамдар сені мақтады, «Ей, мұны керемет батыр екен, ешнәрседен қорқпайды екен» деген атаққа ие болдың, сауабын сол дүниенің өзінде алып қолың, бұл жақта саған сауап жоқ деп айтады екен. Да? Намаз оқимыз ба? Жалғыз Алланың разылығы үшін намаз оқиық. Ораза ұстаймыз ба? Жалғыз Алланың разылығы үшін ұстайық. Хадисте айтады ғой, «Ман сома Рамазаны иманан уақты сабан, ғуфираллахума тақаддама мин замбиді». Қайсы бір адам Рамазан айында Алладан сауапты үміт етіп, Аллаға сенгендігі үшін, сауапты үміт еткендігі үшін ораза ұстайтын болса, күнәлерінің бәрін Аллаһ кешіреді дейді. Істің қаншалықты шын ықыласпен жасалғанын не болмаса рия екенін білудің кейбір белгілері бар. Мысалы, кейбіреу жай кезде сөзімен, ақылымен, мінезімен кішіпейіл көрініп, өзінен дәрежесі төмен біреумен тілдесе қалса, ісініп, кебініп, көкірегін ұрып, шынайы бетпердесін көрсетіп алады. Демек, ол шын мәнінде кішіпейіл емес. Өзінен жоғары адамдардың алдында ғана иіліп, бүгіліп, жақсы көріну ниетіндегі пенделіктен аса алмаған адам. Шынайы ықыластың қарама-қарсы ұғымы ол негізінде осы рияшылдық, яғни көз бояушылдық деп ойлаймын өз басым. Қазіргі таңда мұсылмандардың арасында яғни көп нәрселер ол тек қана дінде ғана емес қоғамда болып жатқан үлкен бір мәселе ол яғни осы рия мәселесі. Алла тағала қандай да бір амалымызды қабыл етсін дегіміз келсе онда біз атап өткендей тек қана шынайы ықыласпен ізгі ниетпен орындауымыз керек әрбір істеген амалымызды. Ал енді риякершілдік көз бояушылдық яғни бұның барлығы да осы дүниеде яғни халықтың алдында көпшіліктің алдында бәлкім біз бір үлкен сөзге үлкен бір атаққа ие болуымыз мүмкін пәленше пәленше мешіт салды пәленше пәленше жаңа зәулім зәулім үйлер салды деген секілді ал енді осынау бір адамның ниеті егер де сол болса мақсаты рия онда ол істеген амалының бұл дүниеде мүмкін сауабын алар бірақ та ақыретте ондай амалдың ешқандай да сауабы болмайды себебі көз бояушылық рия ол ислам дінінде өте бір сондай жағымсыз теріс пиғылдарға жататын қасиеттің бірі. Мынау нәпсінің негізі тежемесе, оны бақыламаса, нәпсінің ауқымы, оның қалауы өте кең, шегі жоқ. Сол себепті де ғұламаларымыз айтады, бұл дүниеде сондай бір ерекше нәрсе дейді, ол ықылас дейді. Сол ықыласқа дейді, нәпсінің үлесі жоқ дейді. Неге? Себебі ықылас бар жерде нәпсінің қалауы болмайды. Сол себепті де нәпсіміз үшін, нәпсімізді тежейтін нәрсе, нәпсіміздің жетегінен кетуден сақтайтын нәрсе ол ықылас. Яғни ықылас бар жерде нәпсінің қалауы болмайтындығын біз түсінуіміз керек. Ықыластылықтың белгісі. Ықыластың нағыз белгісі мүміндермен араласқанда аса кішіпейілділік танытып иілгіш келу. Кішіпейілділіктен кішіреймейсің демекші, адамгершілігі бар адаммен адамша араласу деген сөз. Ықылас жүректің Алламен байланысы, сондай-ақ жұрттың алдында қандай ықыласпен ғибадат етсеңіз, ешкім көрмейтін жалғыз қалған кезде де дәл сол құлшылығыңыздан бір мысқалда таймауыңыз. Әйтпесе, жұртпен бірге намаз оқығанда әдемілеп, намаздарын ұзатып оқып, жалғыз қалғанда шала шарпы үстірт орындаса, бұл нағыз рияшылдыққа жатады. Адам садақа беріп отыр ма, зекетін беріп отыр ма, Алланың уәдесі бар, оны арттырып қоямын, көбейтемін, берекесін беремін деп, солай шынай ықыласпен істеу керек. Кейде мысалы адамдар мешітке көмектеспекші болса да келеді та, егер де менің әкемнің атын осы мешітке беретін болсаң, мен мынау мешіттің жетпей жатқан жерін толтырып жіберемін дейді та мысалы. Жоқ десең, онда бермеймін деп кетеді. Мына ықыластың жоқтығы. Егер де ол адамға, я, мейлі келістік сіздің әкеңіздің немесе анаңыздың атын береміз, өзің ақшаны көмектесеңіз болды деп ақшасын алатын болсаң, анаған бағанағы сауап болмай қалады. Ихлас жоқ, себебі атасының немесе әкесінің атын берді де, сомен расчет жасалды да, есептесіп қойды, Алланың алдында сауап болмай қалады екен де. Егер ихлас болатын болса, келгенде оң қолың берген нәрсенің сол қолың білмей қалсын, иншалла сауапқа жетесің. Яғни осы құлшылықтарды, осынау бір ізгі амалдарды егер де шынайы ықыласпен істейтін болсақ, демек ол біздің істеген амалымыз мөлшерге, яғни белгілі бір көлемге қарамайды. Себебі бір адам мысалы риямен, риягершілікпен менің атым аталсын, менің яғни бәрі мені білсін деген ниетпен үлкен зәулім мешіт салатын болса, ал енді бір кісі жағдайы төмен бола тұра шынайы ықыласпен Алланың разылығынан үміт еткен болып, сол бір мешіттің құрылысына кішкене ғана
өзінің көмегін тегізсе, яғни бір кіріпші болса да, яғни бұл жерде кімнің ниеті, кімнің дұғасы, яғни қабыл болатындығы ол бір Аллаға мәлім. Әлбетте, ол шынайы ықласпен істелген нәрсе Алланың алдында дәрігайында әрдайым қабыл болады. Риашылықтан арылып, ықыласқа қол жеткізудің ең негізгі жолы үнемі өлімді еске алу. Адам өзінің бұл дүниеге уақытша келген қонақ екенін сезініп, соған сай өмір сүрсе, риашылықтан құтыла алады. Риашылықтан құтылудың тағы бір жолы ихсан, яғни Алла Тағаланы көріп тұрғандай құлшылық ету. Біз Алланы көре алмағанымызбен сәт сайын мүлтіксіз Алланың назарында тұрғанымызды естен шығармауымыз керек. Сол кезде ғана риашылықтың шырмауынан құтылып, ықыласты пенделердің қатарына ілігеміз. Алла бізді ықыласты құлдардың қатарынан етсін деп тілейміз.